Ата-ана, 3 жасқа дейінгі балаңыздың өз жас ерекшелігі бойынша дамығанын қаласаңыз, қуырмаш ойынын жиі ойнаңыз. Бас бармағым бауға барды, сұқ саусағым суға барды, ортан қолым орақ орды, аты жоғым ағаш жарды, жұмсамапты алақаным, тек шынашақ балапанын. Бас бармақ, балалы үйрек, ортан терек, шылдыр шүмек, кішкене бөбек. Енді оларды тұрғызамыз, иә. Сен тұр, қозыға бар, сен тұр, жылқыға бар. Жылқыға барады. Сен тұр, сиырға бар, сен тұр, бұзауға бар, сен кішкентайсың, үйде қал. Қуыр, қуыр, қуырмаш, тауықтарға бидай шаш. Әжең келсе, есік аш, қасқыр келсе, мықтап бас. Мына жерде күн бар, мына жерде таң бар, мына жерде дүлдүл бар, мына жерде аспан бар, мына жерде күн бар, мына жерде алмұрт бар, банан бар. Сосын не бар? Тәтә бар. Мына жерде қыт.